Ассаламу алейкум, ардақтығайын, жетсу арнасының тікелей эфирінде таңғы жарық ақпаратты сазды бағдарламасы өз жұмысын бастайды. 2024 жылдың алғашқы эфирінде мен Әділет Балтабек және әріптесім Гүлжан Әлдекен. Қымбат көрермен, ерте тұрып шынығатын жаттығар, аман есен оянғаным бақ шығар, жетсуды қосу үшін асыққан, қайырлы таң жайсаңдармен жақсылар. Бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз, ұлу жылында не болмақ? Мұз айдынындағы жаңа жыл кеші. Танымды дерек, сүбелі сұхбат, қызықты ақпарат алдағы уақытта. Ардақтағайын осы орайда бізге қонақжай студиямызға келіп жайғасқан алғашқы мейманымыз бар. Танса отырайық. Шанатлеу Амина Маратқызы, Қанабек Байсейтов атындағы Саз колледжінің білімгері. Қош келдіңіз, Амина. Қош көрдік, сәлеметсіздер. Келіп жеткен жаңа жылмен сізді құттықтаймыз. Рахмет. Көңіліңіз қалай? Шүкір, жақсы, рахмет. Тамаша, жалпы енді бізге өзіңіз құрғыл келмей, бірнеше марапатыңызбен, аспабыңызбен келген екенсіз. Жалпы өзіңіз жайлы бастап айтсаңыз. Біріншіден баршаңызға сәлем. Мен қазір домбырашымын, 4-ші курс студенті. Өзім жайлы айта кететін болсам, басынан бастап айта беремін қалай келгенімді. Әрине, жалпы бала кезден осы аспапта ойнайсыз ба? Қалай үйрендіңіз, қалай жетілдірдіңіз? Негізі қызығушылым әкемнен. Әкем өзі гитарада, домбырада ойнап біледі. Міне керемет. Сол кісіге қарап бір өнер алған сияқтымын. Негізі нағашы жұртымда сондай өнерлі. Ағаларым, атам виолончельде, дирижер осы біздің колледжімізде. Сол. Демек, отбасыңыздан дарыған. Енді домбырадан бөлек, өзіңіз сасырнайда да ойнайсыз, иә? Сасырнайда да ойнаймын, иә. Міне керемет. Біздің колледжімізде айта кетейін, Қарлығаш Құмарбекова деген апайымыз бір жыл бойы үйретті сасырнайда ойнауды. Жақында оркестрмен қосылып бірге ойнадық. Амина ханым, енді қолыңызда қара домбыраны енді бекерден бекер ұстап отқан жоқсыз, енді өзіңізден бір тарту болса. Жарайды, сіздерге қазір Құрманғазы күй атасы Құрманғазының 200 жылдығы. Соған орай қайран шешем атты күйді орындап берейін. Бәрекелді. Қанша күй білесіз?
Бірсексенде кей болып қалар. Енді өзіңіз бала күннен бер домбыра шертер жүргеннен кейін, атанаңыздан дарған өнер болғаннан кейін жаңа туындыны үйрену қиынға соқпайтын шығар? Жоқ, қиынға соқпайды. Қазір 4-ші курс болғандықтан біздің колледждің ұстаздарына көп рахмет айтамын. Және де өзімнің осы домбырадан беретін ұстазым, мәдениет қайраткері Талғат Оразаевқа үлкен рахмет айтамын. Сол кісілердің арқасында қазір көпке үйреніп келе жатырмыз. Тамаша, енді екі шектің бірін қатты, бірін сәл-пәл кембра, нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра деп осы қасиетті қара домбыраны дәріптеп жүрген ұстаздардың еңбегі елеусіз. Жалпы өздеріңізге де барлық білдірген өзінің еңбегі зор ғой. Көп деген шәкірт тәрбиелеп жатыр бүгінде. Енді осы 4 жылдың аралығында өзіңіз бірнеше байқауларға да қатысып, жеңімпаз атанып та үлгердіңіз. Енді осы өзіңіздің дипломдарыңызбен, өз жұмысыңызбен, қатысқан жарыстарыңызбен таныстырып өтсеңіз. Мен қазір қатысқан жарыстарымның екеуін ғана алып келіп отырмын. Біреуі 2022 жылы Астана қаласында болған 43-ші республикалық байқау. Сол жерге қатысушы болып бұйырды. Келесі осы Талдықорған қаласында болған халықаралық байқау жас шеберлер атты. Ол жерде оркестрмен ойнау арқылы 3-ші орын алдым және 100 мың теңгелік сыйақы андай. Көрерменге көрсете кетсек те болады? Бір емес, екі марапат. Иә, бұл дәл қазір өзіңіз айтып өткен 43-ші республикалық орындаушылардың конкурсына қатысқаныңыз үшін берілген, яғни соны растайтын сертификат, иә? Неке? Және одан кейінгі мына халықаралық жас шеберлер, балалар және жас өспірімдер арасындағы аспапта шебер ойнау өнер байқауында көрсеткен үздік өнер үшін марапатталған болатын. Бәрекелді, тамаша. Енді бүгінде жалпы өзіңіз жеке бір орындауда жаңағыдай тойлар болсын, болмаса басқа бір концерттерде өнер көрсетіп жүрсіз бе? Иә, өнер көрсетемін. Қазір Кәусар триосы атты триода, аспаптық трио, бұл жерде қобыз, домбыра, аспаптар бар. Қазақтың шәмші әндерін тойларда да, былай салтанат сарайларында да орындаймыз. Демек өзіңіз ән де саласыз? Ән де саламын. Тамаша, мені жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, бұл менің қатысқан тек екі жарысымның ғана дипломы деп. Ал қанша сайыстарда өнер көрсеттіңіз? Ол жағын нақты айта алмаймын. Себебі кішкентай кезден келе жатқаннан кейін әртүрлі қалаларда қатысып келе жатырмын. Ал осы қазақтың қара домбырасын дәріптеп шетелдерге де арнайы додаларға қатыстыңыз ба? Шетелге әлі барып көрмедім, бірақ алдағы қойған жоспарларда бар. Тамаша. Тамаша, енді бүгінде айттыңыз, триомен жаңағыдай шәмшінің әндерін орындаймыз деп. Енді өзіңізге бір әр адамның бір өзгеше бір музасы, я бір өзіне ұнайтын бір әні болады. Өзіңізге қаян ұнайды? Бір шәугім шай шығар. Иә, бүгінде Өмірқұл Айниязов ағамыздың орындауындағы керемет туындының бірі. Әрине, көптің көңілінен шығып жатқан. Ол триода мен уже жоқпын. Бірақ осы бір жарым жылдай болды сол жерде болғаныма. Керемет. Тамаша, енді бір шәугім шайды орындап бере аласыз ба? Әзірге қиын деңізші. Әзірге жоқ. Тамаша. Енді ал өзіңіздің үлгі тұтып, дәл сондай болғыңыз келеді дейтін адамыңыз бар ма? Белгілі бір өнер адамы? Өнер жағынан келетін болсақ, өзімнің әкем, нағашы жұртым деп айталамын. Бәрлері өте профессионалды музыканттар, және де өзімнің ұстаздарым, өзімнің Талғат ағайымды айтсам болады. Енді өзіңіз өнерге енді-енді қадам басып келе жатырсыз. Жалпы барлығы біледі, барлығы үнем айтып жатады, қыз балаға өнердің жолы ауыр, қиын деп. Ал өзіңіздің осы уақыт аралығында сезінген қиындығыңыз бен қызығушылығыңыз қаншалықты? Яғни өнердің қызығы қандай, қиындығы қандай сіз үшін, қыз бала үшін? Негізі ол сөзбен келісемін деп айта аламын. Бірақ әрине әркім өзі үшін жауап береді. Атанан берген тәрбиемен адам өз-өзін ұстап жүру керек деп ойлаймын. Дегенмен, ана бір қолымен бесікті, бір қолымен әлемді тербетеді дегендей, бәріне бірдей үлгеруге де болады. Иә, үлгеруге болады. Бәрекелді, енді алға қойған қандай жоспар бар? Жоспарларды айтпайды. Бірақ енді осы 4-ші курста тағы да бірнеше байқауға қатысу деген ой бар. Содан кейін консерваторияға түсу,
немесе Астанадағы Шабыт университетіне түсу деген жоспар бар. Ал өзіңіз осы аспаптан басқа тағы қандай аспаптарда жиі ойнайсыз? Бізде колледжімізде барлық аспаптарға қоса фортепианода ойнауды үйретеді. Домбыра, фортепиано, састырнай деген аспаптарда ойнаймын. Бізде бұл жерде фортепианомыз да бар. Егер де дәл қазір өзіңіздің кішігірім өнеріңізді көрсетемін десеңіз де болады. Болады. Әрине олай болса, мен дәл қазір үстелді алып келейін, оған дейін сұхбат жалғастыра тұрсаңыздар, иә? Әрине, жалпы демек көптеген аспаптарға қызығушылығыңыз бар. Бар. Ал бұл аспапта қандай шығармаларды жиі орындайсыз? Өзіме ұнайтын давным-давно деген шығарма бар, джаз жанрында кездеседі. Тамаша, енді дәл қазір ол өнеріңізбен де көрерменді тамсандыратын боламыз. Енді әділет, бізде бар өзіміздің қолдауымызды білдік. Әрине. Ой, ұмытып қалдым. Қазір осылай. Енді ғана. Көп болды бұл шығарманы ойнамаған ма, сондықтан. Бәкелді, одан басқа қандай шығармаларыңыз бар, қандай туындыларды ойнап бере аласыз? Қазір бізде 4-ші курста фортепиано сабағы жоқ. Осы 1-ші мен 3-ші курс аралығында болды. Үйренген не? Иә, бір жыл особо ойнамадық енді. Бәкелді, тамаша, енді орнымызға жайғасайық. Иә, сұхбатымыздармен қарай жалғастырсақ болады. Бәкелді, енді састырнай, домбыра, фортепианода ойнау, әрине бір үлкен бір жетістік дегенмен. Енді түрлі байқауларға да қатысып, жүлдері орын алуда. Екінің бірінің қолынан келмейтін дүние. Енді Әмина ханым, бүгінде отбасыңызды жаңа айтып өттіңіз. Нағашы жағыңызда, өзіңіздің әкеңізде осы профессионал түрлі осы аспаптармен ойнайды. Енді артыңыздан ерген әні сіңілдеріңіз? Иә, жақында Тәмірі сатты қарындасым туды. Сол қазір отбасыда екі қызбыз. Енді ол да бір ертең музыкаға жақын болады ғой. Иә, қазірде өзінің қылықтарын көрсетеді, музыкаға деген қызығушылығы бар екен көрінеді. Тамаша, енді Әмина, өзіңіздің ата-анаңыз тіпті қазіргі кезде осы өнер саласында сабақта береді, шәкірт тәрбиелейді. Ал өзіңіз болашақта дәл осы жолмен жүргіңіз келе ме, өнерді жалғастырып, тәлім тәрбие беріп, қара домбыраны дәріптеп дегендей? Иә, қазірден бастап мен сабақ беремін деп айта аламын. Тамаша. Жеке балаларға барып сабақ беремін домбырада. Болашақта ондай жоспар бар. Тамаша, қазіргі жастардың, қазіргі жасөспірімдердің осы аспапқа деген қызығушылығы қандай? Өте жақсы. Қазір барлығы қолдайды домбыра аспабын. Өздеріңіз Инстаграмнан көретіндей жақсы дамып жатыр ғой бәрі, сондықтан. Тамаша, жалпы ол жасөспірімдерге, кішкентай балаларға бір күй үйренуге қанша уақыт кетеді? Ол әрине ең біріншіден оның қызығушылығына, уақытына байланысты. Дегенмен қанша уақыт аралығында меңгере, толықтай меңгере алады? Ол бәлкім баланың өзіне де, ұстазға да байланысты болуы мүмкін. Сондықтан әр адамға жеке дара. Жеке дара уақыт бөліп үйрете білу керек дейсіз ғой. Тамаша, енді дәл қазір тікелей эфирде көрерменнің өздері де сұрап жатыр екен, тағы бір күй болса деп, өзіңізден тағы бір тамаша күй естісек деп. Қожеке Назарұлының 2 жылдығына орай тағы да түрмедегі қинау күйін ойнап берейін. Thank you.
Әрекеті, тамаша, керемет туынды. Керемет туынды. Жалпы, Амина, бүгінде өзіңіз қай күйшінің шығармасына қызғасыз? Қазіргі таңда Құрманғазының күйлерін жаттасын деймін. Тамаша, енді осы ұрайда бізге хабарласқан көрермен бар екен. Амина, сөзіңіз аузыңызда. Алло, қайырлы таң, сәлеметсіздер ме? Қайырлы таң, Раушан апай, қалыңыз қалай? Қайырлы таң, көлден бұтан, тағы басқа. Жетісу телеарнасының ұжымына, бүгін келіп жеткен жаңа жылдарыңыз құтты болсын, шығармашылық табыс тілеймін. Ұлы жылы жақсы жыл деп отыр ғой, сол ұлы жылындағы бар бақытты тілеймін, соның ішінде көктей беріңіздер. Әумин, айтқаныңыз. Енді мына қызым деп отыр екен ботам. Сегіз қырлы бір сырлы деп ойлаймын мен бұл ботамды. Айналайын, саған да шығармашылық табыс тілеймін. Жаңағы жанұяңмен, жаңағы музыка мамандығымен айналысады деп отырсың. Сол енді алдыңғы мына аталарыңның мықты-мықты үлгі тұтатын ұлағат ұстаздардың жолын берсін. Енді мен мына сұраққа жауап берейін деп едім. Әрине, мархабат. Әрине, Раушан апай, мархабат. Мен нұсқанда білмеймін, енді оның рас па, дұрыс па, дұрыс емес па. Сәбит Мұханов атамыздың «Бір аққан жұлдыз туралы» деген роман бір естуім бар. Сол ма деп ойлап отырмын енді. Назарларыңызға рахмет. Бәрекелді, Раушан апай, сізге де рахмет. Келіп жеткен 2024 жылды сізге де бақ, береке, қуаныш алып келсін дегіміз келеді. Тамаша, енді көрерменнің тәтті тілегіне дейін біз сұхбатты жалғастырамыз. Жалпы, Амина, өзіңіз бірнеше өзіңіз туралы мәліметіңізді де айтып өттіңіз. Жалпы, бұл күйлердің атауы да өте өзгеше, өте өзгеше қойылады. Міндетті түрде тыңдап отырған көрерменді қызықтырып та қояды десек болады. Жалпы, сол шығармалардың туындының тарихына өзіңіз қаншалықты қызығасыз? Яғни, атауы неге олай қойды, неге күй қалай шықты, қайдан шықты, қаншалықты мән бересіз? Негізі, күйдің орындалуы сол күйдің тарихына байланысты ғой. Оның қалай сезесің, соған байланысты. Әр күйдің өз тарихы болады. Біреуіне тоқтап өтсем. Әрине. Мысалы, жаңа орындаған Құрманғазының қайран шешем күйі. Негізі Құрманғазы атамыздың өмірі қиын болған ғой. Түрмеге көп отырған деген сияқты. Сол кезде тағы да түрмеге алып кетпекші болған кезде, анасы осындай баланы тәрбиеледім ба дегендей бетінен бір қағып жібереді. Сол кезде негізі анасына деген сағынышы деп ойлаймын. Бұл кейде анасының бір айналайын балам деген жұмсақ мінезі де, қатаң мінезі де көрсетіледі. Яғни ана тәрбиесіне байланысты шығарылған туынды дейсіз ғой. Сағынышына деп айтса болады. Тамаша, бәрекелді. Әмина ханым, мен сізге біздің осы эфиріміздің төріне келіп, қонақ болып, осында керемет күйлерді тартып өткеніңізге сізге көптен көп рахмет айтамыз. Келген 2024 жыл сіздің отбасыңызға да, жалпы шығармашылығыңызға да бір береке, мол табыс алып келсін дегіміз келеді. Енді өзіңіз арнайы келіп отырғаннан кейін біздің жетісу жұртшылығына білдірер жылы лебізіңіз, ыстық ықыласыңыз болса, мархабат. Немесе жақындарыңызға сәлем жолдаймын десеңіз. Өзімнің барлық ұстаздарыма, достарыма, туысқандарыма сәлем жолдаймын. Және де барша көрермендерге осы келіп жеткен жаңа жылыңыз құтты болсын деген келеді. Отбасыларыңызға бақ, береке тілеймін. Тамаша, сізге де осылай таңмен таласа оянып таң жарық бағдарламасына келгеніңізге алғысымызды білдіреміз. Тек шығармашылығыңызға жаңадан жаңалықтар, жақсы жаңалықтар тілейміз. Тек осылай өзіңіздің жаңа жаңалықтарыңызбен студия төріне келіп қуанта беріңіз. Үлкен рахмет. Арнамызға жаңа қосылған ағайынға қайырлы таң, тікелей эфирде таңғы ақпаратты сазды бағдарламасы. Енді Гүлжан, студиямызға келіп жайғасқан мейманымыз бар. Танысып отырыңыздар, Қасымбай Аяулым. Сізге бүгін қонақта, қалыңыз қалай? Жақсы. Қош келдіңіз, көңіл күйіңіз қалай? Мен көңіл күйім керемес, шақырғандарыңызға көп рахмет. Бәрекелді, біріншіден осы келіп жеткен 2024 жыл ұлы жылдың келмен шын жүректен құттықтаймыз. Сіздерді де құттықтаймын. Рахмет. Тамаша. Енді бүгінде Аяулымды біз полиглот ретінде танимыз. Бірнеше тілді меңгерген. Енді өзіңіз жайлы айтып өтсеңіз, осы тіл маманы болу қалай? Жақсы. Мен өзім қазақ тілі, ол менің ана тілім. Екіншіден орыс тілі, енді мемлекеттік тіл, үшіншіден ағылшын тілі.
Түріншіден қытай тілін қазір үйренудемін. Бәрекелді. Тамаша, демек, сіз қазірде үш тілде толық сөйлесіз, ал қытай тілін меңгеріп жатсыз. Бәрекелді. Жалпы осы тіл үйренуге деген өзіңіздің қызығушылығыңыз қай кезден басталды? Өзге елдің тілін үйренуге деген жалпы қызығушылығы? Мен кішкентай кезінен ағылшын тілін үйреніп жүргенмін. Және де 15 жасында мен IELTS халықаралық экзамен тапсырдым. 6-5 деген балғам. Сосын бірінші курста тағы да тапсырып, 7-0 деген С1, С1 уровеніне тапсырып шықтым. Міне керемет. Енді білуімізше, ақш әлем тілдерімен әдебиет мамандығы бойынша оқу грант ұтып алған болатынсыз. Енді ақшта оқып келген болдыңыз, иә? Алмасу бағдарламасымен мемлекеттік Қазақстан Республикасының грантын ұтып алдым. Ақшқа бір орын бөліндім. Мен осы бірінші семестрде барып келдім. Міне керемет. Жарты жылдық оқу болды. Иә, бір семестр. Ақштың жаңағындай білім беру жүйесі мен Қазақстандағы білім беру жүйесінің айырмашылығы қандай? Білім беру жүйесінде лекция ғана емес, мұғалімдер, профессорлар әртүрлі ашық сабақ сияқты өтеді, әрбір сабақ. Әртүрлі видеолармен сөйлесіп, еркіндік қой. Не ол жақта еркіндік көбінесе берілген? Иә, еркіндік беріледі. Бәрекелді, енді жаңа өзіңіз әлі студентсіз, біздің білімгерлермен ақштың, ақш тұрғындарының өздерінің студенттерінің қандай айырмашылығы бар? Олардың мүмкін талпыныстары басқа, мүмкін көзқарастары осы оқуға деген басқа шығар. Мен ойыма келіп тұрған бір сөз еркіндік, яғни барлық жерде адамдар өздерінің ойын ашық еркін айта алады, және профессорлар мен мұғалімдермен еркін сөйлесе алады. Құрбылар сияқты, бірақ Қазақстанда біз сыйлап үлкен кісілерге қараған сияқты сыйлап сөйлесеміз ғой. Сол себептен. Және де білім жүйесінде ғана емес, әртүрлі ақшта әртүрлі ұлт өкілдері жиналған бір жерде. Жаған жақтан әр елдің түкпір-түкпірінен өте қызықты болды. Әр бір елдің мәдениетін тану барлығы жақсы. Әрине, бір тілді меңгеру деген сол елдің әдебиетімен, мәдениетімен толықтай танысу. Жалпы қаншалықты қызықтыңыз сол елдің тілін үйреніп жатып, мәдениетіне мәселен бір қызықтырған, сізге өте бір қызық болған кездер болған болады? Қызық жайттар ма? Немесе дәстүрлер деген секілді? Дәстүрлері. Мен ақшта болған кезде бізде бір мереке болды, алғыс айту күні. Бізде де бар ол, бірақ та біз қатты американдықтар сияқты беріліп тойламаймыз. Ал Америкада бұл өте үлкен мейрам, бізде бір апта демалыс болады. Солай адамдар бір-бірлеріне қонақтарға барады, және тауық етін жейді, өте үлкен қылып тойлайды. Және көптеген марштар болады қаланың ортасында. Адамдар далаға шығады, бір-біріне алғыс айтады, құттықтайды. Керемет, тағы нағыз бір мейрам, иә? Иә. Бәрекелді. Тамаша, енді жаңа айтып өттіңіз, ерекше бір ұнаған осы бір алғыс айту күні деп. Иә. Одан да бөлек ақшта ондай мейрамдар өте көп, иә? Иә. Мысалы, еңбек күні деген бар. Еңбек күнінде де біз демалдық 3 күн. Сол еңбек етіп жүрген адамдарға рахмет айттық, алғысымызды айттық. Универде, иә. Міне керемет. Енді жаңағы жұмыскерлердің, енді қызметкерлердің күнін дүйістіп атап тойлап жатса, енді әр күні сонда қай кезде сабақ оқисыздар? Оның әр күндеріңіз мереке болса. Тамаша. Енді жаңа айтып отырсыз, Қазақстанда ондай еркіндік жоқ, бірақ жаңағы шетелде, жаңағы ақштың өзінде жалпы жаңағы профессорлар мен мұғалімдермен бір еркіндік бар деп. Сонда несімен ерекшеленеді? Қалай? Соны бір түсіндіріп беріңізші. Мысалы, олар сенің бағаларыңды, бүкіл кластың, бүкіл сенің группаның арасында айта салмайды. Олар сені жеке шақырып, сөйлеседі, немесе ол жеке информация деп есептеледі сенің бағаларын. Қазақстандағыдай айта салмайды бүкіл класқа, бірақ та бұл жеке информация деп есептеледі. Сол маған өте бір жаңа нәрсе болды. Мені, мысалы, бірінке сөйлескісі келсе, сыныптың алдында емес, мені жеке шақырып, сабақтан соң сөйлеседі.
Енді бұл оқытушының өзінің жеке тактика дейміз ғой, жеке өзінің тактикасы болар. Әр білімгермен жеке сөйлесіп, өзінің минусын және плюсын, жақсы жақтары мен жаман жақтарын өзіне айтып, расында да өте бір тамаша десек болады. Ол туралы оқушы да оқытушының алдында өзінің ойын білдіре алып, бәлкім көп көмегін тегізетін шығар. Жалпы мектеп кезінен бастадыңыз ағылшын тілін үйренуді. Қанша уақыт аралығында сіз толық меңгере алдыңыз? Тіл қаншалықты қиын екен жалпы? Ағылшын тілі негізі ең жеңіл тіл әлемдегі. Сондықтан егер де күнде оқып мотивацияңыз болса, 6 айдың ішінде үйренуге болады толықтай. Бірақ та мен үзілістермен 2 жылдың ішінде бітірдім десем болады. Осы тіл үйрену барысында өзіңіз не қолдандыңыз, қандай сабақ қолдандыңыз? Немесе бәлкім күніне сөз жаттау деген секілді, күніне сөйлем, немесе практика сізде болған шығар? Иә, мен өзім сол 15 жасынан Америка туралы армандап жүргенмін. 15 жасынан бастап кино қарадым, оған дейін де қарап жүргем, мультфильмдер, ағылшын тілінен, солардың дәстүрлеріне, мәдениетіне қызықтым. Фильмдер арқылы да үйренуге болады, мен өз тәжірибем бойынша, және американдық қазір хит өлеңдер көп қой, соларды да тыңдауға болады. Солармен ғана шектелмей, грамматиканы қосымша онлайн курстарға жазылса да болады. Демек, білімді жан жақты ұштастыру керек дейсіз ғой. Әрине, менің де бір естіген қызық мәліметім, жай ғана сол тілдің әуенін тыңдап, фильмін көру арқылы да миыңа бірнеше мәліметті толтыруға болады. Иә, дұрыс. Өте қызық. Ал бүгінде Қытай тілін меңгеріп жатырсыз. Осы Қытай тілі мен ағылшынның айырмашылығы жер мен көктей ғой. Жер мен көктей, иә. Қаншалықты қиын болып жатыр осы Қытай тілін үйрену? Негізі ағылшын тіліне грамматикасы өте көп, сіздер білетіндей өте көп шақтар бар. Бірақ та Қытай тілінде грамматикасы мүлдем жоқ. Өткен шақ, осы шақ барлығы бірдей. Бірақ та иероглифтар, иә, өздеріңіз білетіндей, ол өте көп, және оның жазылуы есте сақтау қиындық тудырады. Енді ең қызығы бізде қазақ тілінде қалай жазылды, дәл солай оқылады. Ал дыбысталу жағы әрине өзге тілдерде қиын. Ағылшынша жазылып тұрған сөз ол өзгеше оқылады. Қытай тілінде де дәл солай шығады. Қытай тілінде де иероглифтар. Оқу үшін оның жазылуын жаттау керек, оқуын, дыбысталуын жаттау және түрін қалай жазасын, соның бәрін жаттау керек. Иә, оқылуы мен жазылуы өте өзгеше. Тіпті оған, яғни қазіргі таңда біз акцент деп атаймыз, иә. Осы акцентті қанша уақыт аралығында жоюға болады? Акцент негізі ешқандай кедергі келтірмейді. Қай елде жүрсеңіз де акцентпен сізді түсіне алады. Бірақ та егер американдық немесе британдық адамдар сияқты сөйлеймін десеңіздер, оны шетелде жүргенде оңай құтыла аласыз акценттен. Яғни көбінесе бәрібір де практика әсер етеді дейсіз ғой. Шынайы сол елдің өзіне барып көру, адамдармен сөйлесу арқылы құтыла аласыз. Нақты сол бір азамат, мемлекеттің азаматымен бетпе-бет сөйлесіп, сонымен көп сөйлескеннің арқасында жаңағы осы акценттен құтылуға болады, иә? Иә. Ал Қытай тілін деген қызығушылығыңыз қайдан оянды? Мен университетте екі шет тілі мамандығы бойынша оқимын. Біріншісі ол әрине ағылшын, екіншісі Қытай тілім өз мен таңдауым болды. Себебі қазір Қытай тілінде ең көп тараған тіл. Біріншіден, екіншіден Қытай біздің шекарамызға жақын, және үшіншіден ең қиын тілдердің бірі. Сол үшін мен университеттен бастап оқуды жөн көрдім. Ары қаратай өзім алып кететіндей. Тамаша, енді өзіңіз осы Жетісу университетінің білімгерісіз. Жалпы біздің білімгерлердің, біздің қала тұрғындарының, біздің студенттердің өзге тілге деген қызығушылықтары қандай екен? Мен өзімнің группадағы адамдар, иә. Оларда қосымша тілде қандай тіл таңдалған? Неміс тілін таңдады, және түрік тілін таңдады. Тамаша, енді өзіңіз айтып өткендей, тәжірибе алмасу бұл білімгерлерге берілген үлкен мүмкіндік. Яғни өз тіліңіздегі басқа университет, басқа елге барып тәжірибе алмаса аласыз. Бұл енді өздеріңізге жасалған үлкен бір жағдай болар осы білімгерлерге берілген. Иә, өте үлкен мүмкіндік. Егер де сіздер ағылшын тілін білсеңіздер, мен өте қатты кеңес беремін. Соны тапсырып, грант ұтып алуға үлкен мүмкіндіктеріңіз бар. Себебі бізден бірнеше 6-7 оқушы Польшаға кетті, грант тегін. Сосын Испанияға кетті,
Ақшқа, мен бардым бір орын, және де бір орын Оңтүстік Кореяға, и бір орын Малайзияға. Тамаша, біздің білімгелер жарады. Әрине, енді айтып отырсыз, жаңа Малайзияға, Испанияға енді бірнеше студент кетіпті, сіз ғана ағылшыңыз. Ақшқа жалғыз өзіңіз барып келген екен, сіз қиындық тудырмады ма? Маған басында айтты, Америкаға бірақ орын, өзің жалғыз барасың, қорқпайсың ба деп. Бірақ мен арманым одан жоғары, қорқыныштан жоғары тұрды деп ойлаймын. Сол үшін де мен қиындықтар туғызды аэропортта, бірақ тіл білсең, барығы көмектеседі, адамдар өте күліп, қарсы алып, барығы жақсы болды өзім. Ал сол жақта өзіңіздің достарыңызбен, группаластарыңызбен қаншалықты тез тіл табысып кеттіңіз? Олар шетелден келген білімгерді қалай қабылдады? Американдықтар өте жақсы тіл табысуға шебер. Себебі, мысалы, хай десең, олар хай дей салады, және де келесі күндерде де сәлемдесіп жүре береміз. Ал қазақтармен күніге бірден біліп өрлеп береді, бірақ та американдықтармен бірінші күннен бастап емін-еркін сөйлесіп жүре бересіде. Тамаша, енді дәл осы шетелде жүріп бір қазақты көрсең, туысыңды көргенде ұғанатын шығарсың. Мысалы, Чикаго қаласында болдым, Нью-Йоркта болған кезде қазақтар өте көп ол жерде, ағылшын тілінде сөйлейді, бірақ та қазақ екені білініп тұрады. Бірден танып тұрамын. Тамаша. Енді айтып жатыр ғой, енді көп фильмдері де болсын жаңағыдай, енді бүгінде қазақ киностудиясы қарқын даму үстінде ғой, түрлі комедиялық жанрдағы фильмдер түсіреді. Сол кездегі осы Америка еліне түсірген фильмдерді көрсең, жаңағы ет жемей жүреді, еттен қысылып жүреді. Иә, кейбір блогерлер де бар, ақшқа барған кезде қазыны аңсадық деп. Иә. Сізде де дәл сондай ситуация болды ма? Себебі Америкада шошқаның еті және де тауық еті өте танымал. Бізде де асханада, кафе, ресторандарда екі етті ғана жедім. Ал Қазақстанға келгенде қазақстандық қазыны, жылқының етін қатысандым. Тамаша, яғни бізде ас мәзірінде бірнеше өзгеріс бар шығар. Өте көп өзгерістер. Ол жақтың тамағына тез тойып қаласың, бірақ та қатты құнары жоқ сияқты. Ал Қазақстанда тамақтар өте дәмді, өздеріңіз білетіндей. Бәрібір де өз еліміздің асына жетпейді дейсіз ғой. Әрине, енді өзіңіз болашақта енді қандай мемлекетке барып, қай елдің мәдениетімен, әдебиетімен таныс болғыңыз келеді? Мен Оңтүстік Кореяға, Корея еліне барғым келеді. Келесі жолым. Себебі сол елдің мәдениеті де мені қызықтырып жүр. Әрине, жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз, тіл үйрену барысында бірнеше фильмдерді кішкентай кезімнен қарап өстім деп. Ал бүгінгі таңда біздің отандық фильмдер мен кино сериалдарды өзіңіз көресіз бе? Мысалы, қазір танымал болып жатқан Таптым ау сені, миллиард қарауым, миллиардта бюджет жинаған фильмдерді. Аз ғана уақыттың ішінде біздің қазақтың фильмдері тез таралуда. Ал қандай баға бересіз? Енді өзіңіз шетелде болып, бірнеше фильмдерді көріп өстіңіз. Біздің қазақтың кино саласы енді осы орайда қаншалықты дамуда? Біздің қазақтың кино саласы қазіргі таңда өте қарқынды дамуда деп есептеймін. Және де көптеген байқағаным, өткен жылдарға қарағанда осы жылы көп кинолар, фильмдер шығып, оны жасөспірімдер, менің құрбыларым, құрдастарым барығы қызығып қарауда. Және мысалы, кеше кинотеатрда болғанда фильмге кірер кезде өте көп адамдар болды. Оның бәрі сол қазақ қазір шығып жатқан дәстүр, бизнес по-казахски осы фильмдерге кіргісі келіп тұрды. Жалпы кино саласының дамуының тағы бір дәлелі, біздің қазіргі таңда режиссерларымыз, актер-актрисаларымыз тіпті шетелдерде де қазақ киносын түсіріп жатыр. Бірнеше шет мемлекеттерінде дәстүрлі түрде жыл сайын, тіпті міндетті түрде жыл сайын шығып отырады қазақ фильм сериалдары. Дәл осы шетелде түсірілген киноларды өзіңіз көрдіңіз бе? Нұрлан Қоянбаев. Әрине, ол айтпаса да бірден түсінікті болар. Әрбір киносын көргеміз. Комедияға толы кино. Ал ол осы шетелде түсірілген киноға қандай баға бересіз? Қаншалықты көңіліңізден шықты?
Аша алдыма сол мемлекеттің мәдениетін өте қызықты етіп түсіреді. Қаншалықты аша алды деп ойлайсыз? Иә, комедиямен қоса сол елдің мәдениетін де қызықтырып түсіреді. Өте керемет, маған ұнайды. Және де Нұрлан Қоймаевтың ағылшынша сөйлеген сөздері тұрмысы сөйлеген ұнайды. Әрине, яғни олар білмесе де барынша тырысады. Иә. Иә, бүгінде енді осы ақш мемлекетінде түсірілген кино туындының бірі «В поисках мамы» дейді. Өздеріңізде көрген шығарсыздар. Сол кезде осы ақштың Америка жұртшылығының бір мәдениетінде көрсетіп өтеді сол кезде. Сонымен жалпы екеуі ұқсай ма расымен де? «В поисках мамы» Уилл Смитпен түсірілген ба? Тәуекел Мүслім екеуі түскен фильм есіңізде болса? Жоқ, ондай естімеппін. Бірақ қандай мәдениет? Ол жақта жаңағындай көрсетеді. Үйдің өзі жаңағы көлікпен жасалған үйлерді, фургондар мысалы, фургондар да тұрады, жаңағы көшеде дала тағамдарын сатып тұрады. Жаңағы қарынпен қызықты түсірген осы жаңағы мәдениетпен мәдениетін аша білді дейсің ғой. Сізге енді болашақта біздің әріптесіміз Әділет міндетті түрде көруге кеңес береді. Өйткені өте қызықты дейсің ғой. Енді Америкада бар қызықты жаңадан нәрселер бар. Иә, жүретін үй деген сияқты, ары-бері көшіп жүретін, фургонға салатта үйлерін жиһаз сияқты көшіп жүре береді. Сондай өте қызықты нәрселерге толы. Мәссаған тіпті естігеннің өзінде де өте қызық. Енді Амина, оңтүстік Кореяға барғым келеді деп атап өттіңіз. Әрине, одан басқа қызықтырар ел, мемлекет өте көп қой. Жалпы дәл осы шетелге барған кезде неге қызық барасыз? Ең бірінші, қай жерге, немесе қай мекеніне барғыңыз келеді? Немесе қандай да бір ғимарат сізге бір қызық болатын шығар? Иә, ең бірінші, мен туристік танымал жерлерге барам. Әрине, ең танымал қаласы Астана, сол Сеул. Мен сол қалаға барып, түрлі туристік қалаларды, туристік жерлерді көргім келеді. Демек, әрбір елдің түрлі қалалары бәрбірде қызықтырады дейсің ғой. Тамаша. Ал осы өзіңіз білетін елдердің, қай елдің мәдениеті сізді өте қатты қызықтырады? Яғни өзіңізге бір ұнайтын, мәссаған деп бір тамсанып қарайтын кездері бар шығар. Дәстүрі немесе ұстанымы деп атап кеткен болады. Иә, мен айтып кеткендей кішкентай кезінен ақш, одан бөлек оңтүстік корея және еуропа елдерінен баруды жоспарлап отырмын. Және олардың мәдениеттері де қатты ұнайды. Әрине, олардың тілдерін үйреніп, болашақта оларды барып, акцентсіз сөйлеу де мен жоспарымда бар. Тамаша, енді өзіңіз бүгінде шетелге барып келдіңіз. Ол жақтағы шетелдіктердің біздің елге деген қызығушылығы қандай екен? Қазақстанға деген? Қазақстанды, иә, көпсі біле бермейді, бірақ та мен өзімнің бір адам группамен сұрағанда, ол Қазақстан туралы бәрін біледі. Маған ТМД елдерінде бар екен айтып берді, және де осы СССР-ден соңғы шыққан ел екендігінде айтып бердім, мен жағамды ұстап қалдым. Яғни тарихымен де таныс дейсіз ғой. Иә. Тамаша. Бәрекелді. Енді Айлым ханым, өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте дейді. Иә. Осы қазақтарды айтып өттіңіз, осы группадағы балалардың Қазақстан туралы тарихын біледі деп, енді қазақша сөйлейтіндер жоқ па екен? Қазақша сөйлейтіндер? Немесе тілді үйренгісі келетіндер, иә? Қазақ тіліне деген қызығушылық. Иә, ондайлар бар. Мысалы, менің Сауд Арабиясынан келген досым, мен анаммен немесе достарыммен сөйлескен кезде бір сөздерді естіп қалады да, қызығушылықпен мынау қандай сөз, не айтып жатырсың деп сұрайды, және аудармасын сұрап алып, сол сөздерді қайталап жүреді. Тамаша, енді аяулым, өзімізде естиміз, түрлі желіден көріп жатамыз, қазақ тілі меңгеруге ең қиын тіл деп жатады. Осы сөзге сіздің пікіріңіз қандай? Мен де солай ойлаймын, себебі грамматика жағынан жаңа сөздер, және қазірде жаңа сленг сөздерде қосылып жатыр, жастар айтатын. Олардың барлығы қазақ тілінің қиыншылық тудырады, бірақ та мен ойымша ешқандай алмайтын белес жоқ, егер қаласаң. Тамаша. Тамаша, енді әлім, осы студиямызға келіп, осы бір
қызықты оқиғаларыңыз бен жалпы осы тіл саласында жалпы оқыту болсын, басқа елдің мәдениетін осы біз таныстырып көрсеткеніңізге сізге көптен-көп алғыс айтамыз. Бізге эфирдің берілген уақыты аз ғана, шектеулі. Сізге тек қана толық табыс тілейміз. Осы 2024 жыл алға қойған мақсаттарыңыз орындалып, жаңа солтүстік Кореяға барам дедіңіз. Оңтүстік Кореяға, сол жаққа бауырымызға тілектеспіз. Тек қана осы 2024 жыл армандар орындалатын жыл болсын. Енді осылай өзіңіз арнайы уақыт бөліп келіп отырғаннан кейін бізді көріп отырған Жетісу жұртшылығына өзге тілде өзіңіздің жылы лебізіңізді білдірсеңіз. Құрметті Жетісу телеарнасының көрермендері, таңжарықты көріп отырған адамдарға барлықтарыңызға қайырлы таң тілеймін және де с Новым годом, Happy New Year and I wish you all the happiness and all the best. Thank you дейміз бізде. Бәрекелді, рахмет. Таңмен таласа оянып, осылай уақытыңызды бөліп келгеніңізге шығармашылық ұжымның атынан бізде өз алғысымызды білдіреміз. Алла расуларыңыз жетер, жетістіктеріңіз мол болсын. Студиямызға одан да көп жақсы, жағымды жаңалықтарыңызбен келуіңізге тілектеспіз. Рахмет. Бәрекелді. Біз хабарымыздармен қарай жалғастырамыз. Енді Гүлжан, осыдан 3 күн бұрын ғана жаңа жылды атап өткен болатынбыз. Және осы жаңа күнде балалар мұз айында коньки теуіп, тәттілер жинап, көңіл көтеріп қайтқан болатын. Әріптесіміз Диананың бейнематериалына кезек берсек. Құрметті көрермен, жаңа жыл мерекесінің ерекше бір түсі ол балақайлардың ғажайыпқа сенуі және әрбір адамның езуіндегі күлкісі. Бүгін біз кәмелетке толмаған жас балалар бейімдеу орталығымен бірге мерекелік іс-шараға келіп қалдық. Қараңыздаршы, әрбір баланың езуінде күлкі бар, шаттыққа толы бір уақытқа сенеді. Бүгінгі біз мерекелік шараны бірге тамашалайық, сонымен қатар екінші қабатта оларға арнайы шырша орнатылған екен. Әдеттегі мұз айдыны бүгін ерекше, құдды ертегілер әлемі іспетті. Жарқ жұрқ еткен шырша, балалардың күлкісі, әдемі ән би көтеріңкі көңілкі, бүлдіршіндердің жүзі бал бұл жайнап тұр. Бұл кәмелет жасқа толмаған балаларды бейінде орталығының шәкірттері. Орталық 2011 жылдан бері қызмет атқарып келеді. Осы уақытта 2000-нан аса бала тәрбиелеп, түрлі жарыстардан да топ жарып жүр. Бүлдіршіндер бүгінгі күнде қазір орталығымызда 28 бала. Ол 28 баламызға қазіргі жаңа жылға қарсаңында балаларға осындай мерекелік іс-шаралар ұйымдастырып, осы бүгінгі жабық мұз айдынымызға келіп отырмыз. Балаларымыз өте көңілді, көбісі сырғанақ теуіп, енді үйреніп жатыр қолынан келгенше, ағайларымыз, апайларымыз бәрі оларды үйретіп, осындай бүгінгі күні керемет дастархан жайып, балаларымыз осындай қарсы алып жатыр. Оларға үлкен алғысымызды айтамыз. Бәлеріңізге рахмет. Бүлдіршіндер жаңа жылды ерекше тосады. Жаңа жылдық сыйлықтарды күтеді. Осы орайда мұз айдыны басшысы балақайларға арнап, арнайы тәттілер дайындап, ықылас, мейірім танытып, ақ тілегінде айтты. Сыйлық қоржынын да үйлестірді. Жаңа жыл қарсаңында біз балаларды қонаққа шақыруды шештік. Бастысы оларға ұнады. Барлығының күлі ойнап жүргені бізге де шаттық сыйлайды. Енді жаңа жылда кез келген бала бір ғажайыпты күтеді. Сол мақсатта оларға сыйлықтар үлестіріп, тәтті фуршетті жасап бердік. Біздің басты мақсатымыз осы балақайларға жылу сыйлау. Болашақта да түрлі іс-шара ұйымдастыруға ойда бар. Келе жатқан жаңа жыл құтты болсын. Шырша маңындағы думан мұнымен бітпеді. Көңілді кеште ақшақарын ертіп аяз ата да жетті. Балақайлар асыға тосқан екеуін қарсы алып, тіптен шаттанды. Аланда асыр салған әр қайсысының жымиған жүздерінен бақытты балалықтың лебі еседі. Қазір бұл ортада ата-ана қамқорлығынсыз қалған 28 бала тәрбиеленіп жатыр. Олар туған әке-шеше мейірімін көрмесе де, оларға қоғамның қамқорлығы керек. Жыл сайын білім алу, оқу, сауықтыру салаларында мемлекеттік жеңілдік қарастырылған. Қымбатты көрермен, өздеріңіз көріп отырғандай, бүгінгі балақайлардың көңіл-күйі тамаша, тәтті фуршет ұйымдастырылды, керемет шырша және мұз айдында кешенді. Қазақта жақсы сөз бар ғой, жерде бір бала қуанса, көкте мың періште шаттанады дегендей, бүгінгі балалардың ерекше сәті адамның көңіл-күйін көтереді. Сонымен қатар біздің Жетісу арнамызда арнайы менің арманым хабары бар. Бүгінгі таңда 15 бөлімі көрермен назарына ұсынылып отыр және 21 баланың арманы орындалды.
Сонымен қатар, күні кеше ғана осы бағдарламаның қорытынды бөлімі түсірілген болатын, біздің жетсу арнамыздан көре аласыздар. Елімізде жақсы жаңалық көп болсын, келе жатқан жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Әрбір қазақтың баласы бақытты болғай. Диана Бергжанқызы, Жеңіс Әбдірешев, Таң жарық бағдарламасы. Гүлжан, алда осы 2024 жылы үйленуге тұрмысқа шығуға болмайды деген ақпарат бар екен. Гүлжан, саған айтып тұрмын, есеп тұрсың? Әділет, мен сенің бұл айтқаныңмен келіспеймін, өйткені мен де бірнеше сарапшылардың пікірін тыңдадым. Дәл қазір өзіңе де біреуін тыңдатайын. Бұл сенің айтқан сөзіңе қарама-қарсы деп айтсақ та болады. 2024 жылы жалпы үйленуге, тойға қандай жыл? Көп адамдар енді карьера, бір кино бар еді, служебный роман деген сияқты. Сол сияқты келесі жылы адамдар, мен бойдақтар айтын келеді, маңайында жұмысында жүрген адамдарға көбірек мән беру керек. Неке әділет, ең қызығы сарапшылардың айтуынша, отбасын, демек өзінің жақын маңайында бір жерде қызмет істейтін адамдар дәл осы жылы отау құрады. Яғни өз ғашығыңды алыстан емес, өзіңнің жақын маңайыңнан ізде деп жатыр сарапшылар. Тамаша, әділет, енді екеумізде екі түрлі пікір ұсындық. Әдеме. Ал әріптесіміз Дамир дәл осы жылға байланысты сарапшылардың жасаған түрлі пікірі арқылы бейне материал дайындапты. Олай болса, екеумізде көңіл бөлейік. Қоян қорқақ жануар саналады. Алайда жасырын батылдыққа ие. Өз өмірі үшін қажет кезде күреседі. Биылғы жылда біздің еліміз үшін күреске толы болды. Алайда нық қадам басып, үлкен жетістіктерге жеттік. Ал алдағы ұлы жылы қандай болмақ? Тарих жылнамасының тағы бір тарауы басталып, ұлы жылу босаған аттағалы тұр. Бұл жылдың бір ерекшелігі ол барлық уақытта кібісе жылдармен тура келеді. Төрт жылда бір рет қайталанып келетін бас артық бір күн 2024 жылдың ақпан айының үлесіне тиеді. Осылайша келесі жыл 366 күннен тұрады. Кібісе жылы жайлы халық арасында жағымсыз пікір қалыптасқан. Алайда нумеролог Дина Ризабекқызы бұнымен келіспейді. Керісінше ұлы жылы өте жайлы, жақсы жыл болады дейді. 2024 жылы негізі бала жоспарлауға тырысыңыздар, өйткені 2024 жылы өмірге келген балалар, олар шығармашыл, олар өте жаңағы вундеркиндтер, кейін Қазақстанның атын шығаратын мықты-мықты ұрпақтар дүниеге келеді. Сондықтан да 2024 жылы негізі балалы болуға өте жақсы, сондай жақсы жыл. Жыл вибрациясы тамаша. Қоян жылы жеңіл өтпеді. Еліміз әртүрлі оқиғаларды бастан өткерді. Енді ұлы жылынан үлкен үміт күтіп отыр. Нумерологтың сөзінше алдағы жылы табысыңызды еселеуге мүмкіндік көп. Кәсіп бастап, қаржылай қиындықтардан шыға аласыз, сандар солай дейді. Келесі жыл негізі вибрациясы 8 санына. 8 санымен естейдіккені 2 қосамыз 0, қосамыз 2, қосамыз 4. Оның бәрін бір-біріне қосып шыққан кезде ол 8 болады. 8 нумерология бойынша жалпы ақшаны, жауапкершілікті, карманы білдіреді. Ол суда жүретін болғандықтан әдетте бұл жылы құрғақшылық болмайды. Жыл тыныштық пен береке молшылық пен өтеді. Қазақтар ұлы жылы астық шөп мол болады деп жорамалдаған. Қай уақытта да ауа райына тәуелді көшпенділер көбіне жазы қуаңшылық пен қысы жұтпен есте қалатын қоян жылынан кейінгі жылға жауын шашын мол болсын деген ырыммен сулы жерде өмір сүретін ұлудың атын берсе керек. Ал енді бір топ ұлуды айдаһар жылы деп атайды. Түркі тілінде ұлу деген айдаһар деген мағынаны білдірген. Ал енді орыс танудың әсерінен бұл қазір улитка, моллюскаға айналып кетеді де, сондықтан ол жәндік сипатын алып кеткен. Ал шындығында қазіргі зерттеушілердің, мысалға қазіргі этнограф Тәттігүл Қартаева деген кісі бар, сол осы мәселемен айналысып жүр, ол кісінің пікірі бойынша айтады. Яғни ол ешқандай да жәндік емес, ол хайуан деп айтады. Ұлы жылын халқымыз ұлы жыл, ұлы жылы үлгілі деп атауында да үлкен мән бар. Халқымыз ардайым жақсылыққа ниеттенген, келер жылдан үлкен үміт күтіп отыр. Дамир Нұрмұхамед, Бауыржан Алиасқар, Таң жарық бағдарламасы. Гүлжан, осы келіп жеткен 2024 жыл ұлы жылының жылымен сені шын жүректен құттықтаймын. Біріншіден, екіншіден сенің отбасыңа
бақыт береке, байлық тілейм, ал жеке басыңа тек толағай табыс, шығармашылық табыс тілеймін, тек бақытты болғай деп айтқым келеді. Көп рахмет, Әділет. Жаңа жылмен мен де сен шын жүректен құттықтаймын. Тек осы жыл ғана емес, әр күнің бақытқа, шаттыққа толы болсын деймін. Жаңа өзіміз айтып өткендей, дәл осы жылы алыстан емес жақыннан іздеп, өз жартыңды тауып, отау құруыңа тілектеспін. Әумин, рахмет, Күлжан. Ал біз көрерменге кішкентай ғана бүлдіршіндердің жолдаған жылы тілегін, әдемі лебіз тілегін ұсынсақ. Назыл, жаназыл, жаназылда, жаназыл, жасы шыша жанында, жатырапты бала жүр. Аязыты әппақ, кәмітері тәптақ, маң кәмі төп әсеме айтам тақпақ. Тұйым бар әлемде, достап болсын жаназыл, атажи, атажи, жаназыл тұтты болсын. Жаназылды қаншалдым, мені бағып кемеге, мен де бүгін аңзалдым, ала бастым бігеге. Жаназылмен, жаназылмен құтықтаймыз әрине, әкемізді, анамызды қонақтаудым бәрінде. Уралды өңірге жаназыл армысын, ақ көрпеге асқарттау қаршын. Жасы желек жамылған, асыр моншақ тағылған, міне сұрлы ұшылсамыз төткен-төткен сағынған. Бейетіліп сұсаны қоймақ қалат, бейетіліп сұсаны жүр құлатып басаны, қоймақ қалат. Басалы, аяс оны баққалы. Жаназыл, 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 қыздесін жаназыл, жаназыл, жазып бәрі мен сендегі құл-құл кемедім. Аяс ата дайындаған сүліктарды әкелдім. Күніде көп қуаныс, ә күніде жақсы бұр көтесі. Оғамыз әкіркен көп тақшылық. Таңа тұла балар, тек оламыз жөне. Аманы жеткатан мұқтау алып өтені. Сақа аппақ күмізде, сәй аппақ күмізде. Қызу аман сапаны, сағыңыма жеткатаны. Олады, бақсықты, олады, кері сапасы. Аязата олады. Жазуда балалар, тек қуаныш көріндер, ау ормандар ешқасан, мұқты болу өзіңмен. Әділет, білесің бе, әлемнің 200-ге жуық қаласында тұрғындар метро қызметін пайдаланады. Оның алғашқысы 1863 жылы Лондонда ашылды. Ал әлемдегі ең ұзыны Мәскеу қаласында екен. Иә, менде де қызықты ақпараттар өте көп. Ал ең арзаны солтүстік Кореяда орналасқан, заманауи технологиялармен жабдықталғанын Дубайдан табастар. Енді айта берсек, Гүлжан, қызық көп. Келесі материалдан осы метроның жертөленің шығу тарихын бірге тамашалайық. Тарихи деректерге сүйенсек, адамдар осыдан бірнеше ғасыр бұрын жер астына жол салған. Оған дәлел діни қызметкерлер рәсімдерін жасайтын орындардың табылғандығы және жер асты су құбырларының болуы. Десекте жер астынан көлік жүретін арнайы жол салуда, яғни туннел қазуды 19-шы ғасырда алғаш рет Англияда қолғала бастады. Сол кездері Лондон қаласы қарыштап дамып, тұрғындар да күн санап көбейді. Көше қиылыстарында бұрын-соңды болмаған кептелістер пайда болды. Адамдар амалдың жоқтығынан жаяу жүруге мәжбүр еді. Ал пойыздың жолын ұзартуға қатаң түрде тыйым салды. Тіпті Темза өзенінің жағалауына келіп тоқтаған кемелердің өзі шамадан тыс көбейіп кетті. Осыны ескерген инженер Марк Брунел Англияның парламент үйіне барып, жүрдек пойыз жүріп өтетін туннел қазуға рұқсат алады. Құрылыс 18 жылға созылады. Алғашқы метро құрылысы оңайға түскен жоқ.
Осы жылдар аралығында адам шығыны да болды. Алайда Марк Брунель Темза өзенінің астымен өтетін 400 метрлік туннелді салып бітірді. Міне әлемдегі алғашқы Лондон метросының тарихы осындай. Аяужан Болатқызы, Бауыржан Алиасқар, Таңжарық бағдарламасы. Артықтағайын осымен бізге белген уақыт аяқталды. Біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі эфирде қайта қауышқанша дейміз. Әр шаңырағымызда жетісу арнасы қосулы болсын.